Желеде жеделхабар. Қымбат көрерменсіз білген және сіз күткен арнаны назарларыңызға қайта оралды. Біз сізге ең жақсы ұсынамыз. Жұмысымыз жауапсыз қалдырмау үшін видео астындағы бадан лайк белгісін басып қойыңыз. Егер де сіз басқан болсаңыз, ендеше біз бастаймыз. Я, мен енді қосылайтта емеспін. Дәл осы сәтте іштей жобамен қоштасқан шағым еді. Эфир бойы ішімдегі алай дүлейді. Қимастықты көрсетпеуге тырыстым. Алайда ең соңында эмоциямды басқару қиынға соқты. Әрине сонша жылдан соң қоштасу оңай болсын ба? Арнам мен ұжыммен арадағы үлкен сыйластықты сақтай отырып осы шешім қабылданды. Жаңа маусым басталмайынша бұл жайлы тіс жармадым. Енді міне айтуға рұқсат. Бірнеше жылдар бұрын кіп-кішкентай қыз эфирге шықты да жылдар бойы өсті. Дамыды, елдің шексіз ықыласына бөленді. Халықтың батасын алды. Кәсібі маман ретінде қалыптасып, тікелей эфирдің қыр-сырын үйреніп, камера алдында әбден төселді. Жобаның маған бергеніне мен ризамын. Жобада маған риза дегенге сенгім келеді. Себебі мен үшін мен бұл жолда жанымды салып тер төктім. Жоба аясында танысқан қанша адам, дос, әріптес, жұптар, әрдайым тілекшілеріңіз боламын. Ал жаңа маусым құтыда берекелі болсын, той көп болсын, деді Диана Скатова көзіне жас алып. Басқа да жаңалықтар біліңіз келсе, арнамызға жазылыңыз, қымбат көрермен. Сау, сәлемет болыңыздар.